Ты даже бисквем же? Да бисквем. В наше время, чтобы бисквем поесть, надо было это заслужить. Ну бисквем того вместе. Сегодня заслужили поставить. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің Айтайық подкастының келесі эпизодында ерекше қонақ Ержан Мұрзабай аға. Саламатсыз ба, қош келдіңіз біздің Ақтөбе қыз лицейіне. Қош келдік, рахмет. Жалпы, сізді біз Қазақстан бойынша бірінші, номер бірінші психолог деп танимыз. Отбасылық жағынан, жалпы сіздің лицейіңізді кеңіз деп танимыз. Мұғалімдер жағы көп айтады, және осы соңғы кезде сіз келет деген кезде бірден бастадық, сіз сұрау, сізді подкастқа шақырайық деп ойладық. Көп іздендік. Сол кезде сіздің лицейіңізді кеңізді таныдық, сіздің бірнеше жыл директор болғаныңызды естідік, Сашада оқығаныңызды естідік, сонымен қатар сізден бір сұрақ, сіз аби болдыңыз ба? Тәрбиеші? Тәрбиеші болдым. Сіз бәрін біліп алған екенсіз, не істеп жүрсіз? Болдым. Бізде ол кезде аби деп айталатын, тәрбиеші болдық. Тәрбиеші болдыңыз. Так, онда басы. Жалпы, сіз уақытта артқа жылжытып, балалық шағыңызға оралайық. Кішкентай кезіңізде қандай болдыңыз, немен айналысуға қызықтыңыз? Мысалға айтсақ, кейбір жасөспірімдер спортпен айналысады, шахматпен айналысады. Сіз немен айналыстыңыз, неге қызықтыңыз? Біз мал бақтық. Мен ауылды жерде өстім. Мен сабақтарды жақсы оқитын. Ол всегда бір фишка болатын. Бірақ іштен бұзықтау болатын. Оны да қабылдау керек. И сабақ жақсы оқыған үшін біздің бұзықтығымыз қатты көрінбейтін. Қатты сезілмейтін. Мұғалімдер туралы, мұғалімдерден біз туралы сұрасаңыз, әрдайым как бы жақсы нәрсе айтады, мақтап айтады. Потому что сабақ жақсы оқитынбыз. Өйткені бас дейтін, ақылды болатынбыз. А так, кішкене бұзықтау болдық. Одан кейін бос уақытымызда біз мал бағатынбыз. Күндіз сабаққа барасың, сабақтан кейін келесің. Жайлау сияқты бір жер бар, сол жаққа барасың, малдардың бәрін айдап келу керек. Одан кейін үйдің жұмысын істедік. Біз де жер үйде тұрамыз, жер үйдің жұмысы шығарып бітпейді. Сен андай келген кезде сенде всего лишь примерно бір жарым сағат, екі сағат уақытың бар. Үй жұмысын, сабақтың бәрін істеп тастауға. Одан кейін тура сол сияқты сен әлі жұмыс істеу керексің, қара жұмыс. Одан кейін барып кешке ойнауға барасың. Примерно режим осындай, түске дейін сабақ, түстен кейін үй жұмысы, одан кейін мал, шаруашылық, жұмыс, тірлік, агарон, одан кейін барып кешке достармен ойнайтынбыз. Сондықтан сондай бір ерекше, қызық бір балалық шақ өтті. Қазір оның барлығы бір тарих, бір ностальгия, бір Қазақстан тарихы әңгіме айтып берді қазір сіздер үшін. Но в целом ондай күндер болғанына, ондай күндер көргеніме өте қуаныштымын. Еңбекке баулыдық. Бірақ неге екенін білмеймін, мен бала кезімде жалқау болдым. Мынаны жалқау болған жоқ, как это правильно сказать. Маған ол жұмыстар қызық болмайды. Мал бағу қызық емес, қара жұмыс істеу қызық емес. Мен всегда андай жұмысты тез, оңай жеңіп істеп кетуді ойлайтынмын. Немесе өзім істемей қалай басқалар біреуге істетуге болады соны ойлайтынмын. Құдайға шүкір екінің бар. Басында олар грузде жүремін, так, мына істеді түсіндіремін, мынаны істеп кәсіпкерім деймін да. Одан кейін келемін, тексеремін, істеп қойған, үлкендерге отчет беремін, мен істеп қойды деген сияқты. В целом сондай қызық өтетін. Мен балалық шағымда өте аз қар көретінмін айтпақшы. Өте аз қар көретінмін. Мен оңтүстік Қазақстан облысы, ол кезде қазір Түркістан облысы, Мақтаарал ауданы Мырзакент деген кішігірім бір ауылда өстік. Ол жерде қар жылына бір екі рет жауатын. И Новый год мынанда бізде армандайтынбыз, қар жаусыншы, қар жаусыншы, пожалуйста, қар жаусыншы деген сияқты. Кішкене себелеп қойса, себелеп қойды, себелеп қойса, қар мүлдем болмайтын. И, наверное, сол кездегі бала арманымның нәтижесі ма, или сол жердегі бір дұға тілектерім қабыл болғаны ма? В общем, одан кейінгі өмірім менде всегда андай қар көп, боран, аяз, суық жерлерде өтті. Мен 5 жыл Павлодарда жұмыс істедім, 4 жыл Қостанайда жұмыс істедім, қазір 4 жылдан астам Астанада өмір сүріп жатырмын. Постоянно қар, боран, суық, қарға тойдық, короче. Керемет, сіздің балалық шақтағы армандарыңыз орындалғанын көріп тұрмын. Жалпы, сіздің өмірбаяныңыз кәдімгі қара домалақ ауылдың баласы болып басталған екен. Енді қара болмасақ та. Соған ұқсас. Жалпы, сіздің лицей түлегі екеніңіз бәріне белгілі. Лицейде оқуға не итермеледі? Қандай стимул болды сізде? Не үшін лицейге түстіңіз? Қалай түстіңіз? Мен 97-ші оқуға түстім. Мен әлі есімде.
ауылда мектепте отырмыз. Мұғалім келді. Так, оқушылар, бізді кім жақсы оқиды деді да, сөйтіп Ержан тағы бір ешкі сын айтты. Тұрыңдар деді, не болды деді. В общем, қаладан бір түріктер келді. Солай бір имтихан өткізейін деп жатыр бүгін, непонятно бір имтихан. Соған отличниктер мен хорошистар жіберсін деді. Мен сабақ всегда жақсы оқитын. Барасыңдар ма деді. Мен ойладым, біз анда ауыл үлкен, ауылда үш мектеп бар. Осы бір мектепке барып тапсыру керек ол жерге. Қанша жүру керек. И ол жерде андай бір имтихан тапсырайын деген оймен емес, сабақтан қашып кетейін деген ой болды. Сабақтан босамыз, барасыңдар деді. Вот тема қасында 2-3 досым да алдында кетіп қалған шулап қайтамыз деген ауылды. И біз сабақтан қашу мақсатында имтиханға бардық. Имтихан бардық, адам көп, қырғын, кепіш болып жатыр. Жазатын, жазып алған сұрақтарды, логистикада мен өмірімде бірінші рет көріп таңғалдым жаңағы сұрақтар деген. Сөйтіп жазып берді, жаздық, өттік. Кейін, өткеннен кейін нәтиже келді, бірінші турдан өттік. О, екінші тур бар екен. Сөйтіп екінші турдан да өттік, барып қатысқаннан кейін. Бірақ нәтиже келді, ол кезде біз үш бесплатный, бір платный класс аламыз. Бесплатный класстар толып қалып, сіздің балаңыздың балы төмен, тек қана платный классқа аламыз. Сонда оқуға келсеңіз болады деді. И мен как бы не қылдым, үйде жағдай жоқ қой, ақша төлейтін. Мама айтты, оқи алмай шығарсың деп. Қалайда қатты болған. Ренжідім, мұнайдым, қызық кеткенім, сонда бір жарыстың ішінде болу, қанша балдарды көру. Мен өмірімде сол кезде бірінші рет костюм шалып бар, галстук киген мұғалім көрдім. Соған қатты қызықты. Мына мұғалімдердің ағаш костюм шалып бар, галстукпен, подтянутый красавчик, ағылшынша сөйлеп қояды арасында. Ия, мыналар оқушы болса арман жоқ шығар деген сияқты. Бізде там барлығы әйел мұғалімдер и физрук бар. Ол постоянно спортивкамен, футболды шортымен жүреді, ондай бір ер кісі бір авторитет ретінде қатты көрінбейтін. Сол қызық болды, расстроился. Бірақ үш ай бойы как-то олар мамам да айтты, енді баламды көріп жатсың ғой, жағдай осындай деді. Мен окей, жақсы дедім. Бірақ неге екенін білемін, бүкіл жаз менде анда бір үміт болды, что жоқ барамын, жоқ түсем, жоқ оқу керек, мен барсам күшті болар еді деген сияқты. Кейін августтың соңына қарай нәтиже келді. Біз в общем анау платный классты да бесплатный қылатын болдық, балаңызға келеміз деп. Сөйтіп ура деп бардық. И осындай қиындықтардан келіп, осыншама адамдардың ішінде таңдалып өтіп лицейге келіп оқу ең үлкен мотивация сол болды. Потому что я думаю, что сол кезде мен үшін, көп сол кездегі біздің поколение үшін, балдар үшін лицейдегі алған білім это билет в жизнь болады. Сен көз оқысаң адам боласың, оқымасаң мал бағасың ары қарай. И мен жалқы болдым, мал бағуды ұнатқан жоқпын. Сөйтіп ол үшін тыныш кабинетте сабақтар, сабақ оқимын, білім алайын, біліммен баспен ақша табайын деп ойладым да, сол арқылы постоянно мотивированно жақсы сабақ оқимыз. Сабақтан қашу үшін КТ-ға түстіңіз. Иә, сабақтан қашу үшін КТ-ға түстік. Өмірімдегі ең удачный сабақтан қашу болған шығар наверное. Ана кейбір сабақтарда қашасың, өкінесің, бірақ бұл сабақтан қашу үшін өкінген жоқпыз. Нәтижесі жақсы болды. Содан кейін сабақтан қаштыңыз ба? Содан жоқ, сабақтан қашпадым. Біз лицейде оқыған кезде сабақтан қашу деген болмайтын. Потому что біріншіден менің ауылым қаладан 300 км ұзақтықта жер. Мен 90-да бір рет ауылға барамын. Қашайын десем, қашатын жер жоқ, қайда барасың? Ондай бір баратын, бір араласатын достарың жоқ, бір кластастарың жоқ, қыдыратын қалада ақшаң жоқ. Мысалға там еще сол жылдары 90-2000-ші жылдар жалпы Шымкент қаласында көшелер өте қауіпті болатын. Бізде криминал қатты дамыған, гоп-стоп қатты дамыған, сен таңертең шыққан киіммен, кешке сол киіммен қайта алмай қалуың мүмкін. Өз күндіз сені курканы өлі алып қояды, түстен кейін сен барып бөлім куркасын алып қоясың, сен басқа біреудің шалбарымен үйге келе саласың. До того ондай сен көшеде шешіндіріп кетеді, затын алып кетеді, ақшаңды алып қояды деген сияқты. Ондай көп болатын, сол үшін лично сондай бір сабақтан қашу деген қызығушылық, ондай бір интерес болмайтын. Бұл бірінші фактор деп ойлаймын. Екінші фактор, көп рахмет сол кездегі біздің мұғалімдеріміз, тәрбиешілеріміз біздің уақытымызды, біздің бос уақытымызды, досугты жақсы ұйымдастыратын. То есть обычно қай жерден қашасың, саған қызық емес, оған жерден қашасың. Ал саған бәрі қызық болып жатса, ол жерден қашқың келмейді. Сол үшін сол тәрбиешілерге көп рахмет, сол кезде біздің уақытымызды толтырып, қызық шаралар өткізіп, қызық әңгімелер айтып, біздің уақытымызды толтырды, қашу қажеттілігін сезінген жоқпыз. Қазір оқушылар қалай қашады ма десе де, сабақтардан қашады ма? Анда санда дейін. Жалпы біз сізді психолог ретінде танимыз. Yeah. Бірақ бізге оқушы Ержан ағай туралы көбірек қызық. Оқушы кезіңіз туралы айтсаңыз. Топ секрет информация ол барлығы.
Мен лицейге келген кезде сол мектептегі тренд жалғасты деп айта аламын. Мен сабақты өте жақсы оқыдым. Ағылшын тілінен олимпиадник болдым. Бүкіл сабақтарым 5 болды. Ағылшын тілі олимпиадаларынан ол кезде Шымкентте, наверное, өте бір менің алдымда бір мен 7-ші класс оқыған кезде 11-ші класс оқыған бір түлек областной олимпиададан орын алды. И мен 9-ші, 10-ші класс болғанға дейін ешкім алған жоқ. За все это время. Оған дейін де ешкім алған жоқ. Сөйтіп мен 9-ші класта 10-ші класстардың олимпиадасына кіріп, бүкіл облыста бірінші орын алдым. Ол вообще ендай бір взяткасыз, ақшасыз Шымкентте өз біліммен бірінші орын алу деген тағында бір сенсация болатын. Маған сол қатты ұнайтын. Бірақ мен 8-ші класстан бастап қатыстым олимпиада. 8-де 10-дарға қатыстым, ешқандай орын алған жоқпын. Потом 9-да қатыстым, 10-дарда бірінші орын алдым, 3-ші орын алдым, 1-ші орын алдым, солай кете берді. И біз всегда андай несправедливость көрген кезде біз олимпиада командасы болатын, әр бәрі қатысады, ағайларға жылайды, ағай вот мен там засудили, балды түсіріп тастады, аналар жауаптарын білді, оларға көтеріп қойды, біз неге азайтады деп басында ренжитін. Сол кезде ағайдың маған айтқан сөзі қатты әсер етті. Біз соншалықты мықты, соншалықты жақсы нәтиже көрсетуіміз керек, что даже если засудить етсе де бізді асып кете алмайтын. Сен просто жақсы емес, сен ең мықты болу керексің. Сол настроение мысалы, потому что былай ғой, ол жауаптарды біледі, примерно 100 балдан 90-95 алады. Сен жауаптарды білмейсің, 80-85 аласың. Бірақ сен білмейтін 15 сұрақ бар ғой бәрібір. Значит, сен білмейтін сұрақ қалдырмау керексің, 100 алу керексің. Ол 95 алса да жауаптарды біле тұра, сен оны озып кете аласың, ештеңе істей алмай тұрсың керек. Сондай бір мотивация бол. Сөйтіп бірінші орын алдым. Сабақ жағы өте жақсы болды. Бірақ мен енді қасықтарын көрсерін жемес, мына подкасты өте көп төбелесетінбіз біз. Ол бір шындық, мен орыс ұлдар болған үшін біз өте көп төбелесетінбіз. Мен еще андай ауылдан келгеннен кейін физически ғой, мықты болып келдім. Бәрі кішкентай балдар, біз андай балдар ұрасың, тесесің, төбелесесің, буллинг жасайсың. Оказывается, буллинг называется, оны қазір білдік. Ол кезде білмейтін едік, буллинг жасайсың. И до того сондай бір шекке жетті, что мен әлі есімде класс жетекші, завуч, директор, тәрбиеші мен шақырады. И андай арыз жазғызады ғой, тағы да бір баланы ұратын болсам, өз еркіммен мектептен кетемін деген. Сонда бір заявлениеге дейін жетті уже, төбелесе бергеннен кейін. И бірақ бір жақсы жағы, мысалға мектеп әкімшілігі өте қатаң болады, жауапкершілікке тартады, ескертулер жасайды. Бірақ класс жетекші өте жұмсақ болады. Ол всегда жоқ, мынандай сені қорғайды бізді, всегда ақтап алады, всегда бір не береді, тапсырма береді, жауапкершілік береді. И сол ағайдың құрметіне көрінші ұшыманды бір акация бар, бір точка кипения болады, или қалай да бір пип деп карточка түседі, да, файл ашылып кетеді ғой. Сол сияқты бір нәрсе ашылып, құрсыншы бұдан былай төбелеспей ақ қояйықшы балдармен деп. И мен кластың старостасы болдым, сөйтіп қайтаға балдарды бәрін ұйымдастырып, жинап, іс шаралар өткізіп, оларға біреу тиіссе оларды қорғап, жақсы бір ауыл жасап мықты болып кетті. Бірақ бұл примерно 7-8 класта болды. 9-ші класты біз бітірдік, иә, 9-ші класта уже кәдімгі бауырма болдық. Один за все, все за одного, там брат, доспыз, керемет мықтымыз. 10-ші класқа келген кезде, короче, кластағы ана менен кішкентай болған балалардың барлығы резко өсіп кетеді ғой. Бәрі менен ұзын, здоровый, накачанный. Мен 7-ші класта қалай келдім, солай қалып қойдым, короче. Ема, хорошоң подружкасы деп қоямын. Балалардың барлығы қазір мен ақымды аламын, төбелесе бұрсам дейтін болса точно даяқ жейтін сол кезде. И поэтому бауырмалдық, достық сол жағынан мықты болды. Біз жауапкершілік адамды жетілдіретін үйрендік. Лицей кезінде мысалға бізге олимпиадаларды дайындауға тапсырма беретін. Мысалы мен 9-ші класта 7-ші класты балдар олимпиада дайындайтын. Вообще күш өзіңді күшті сезінемін, біліммен бөлісесің, саған олардың барлығы аға аға дейді, бірнәрсе үйретесің, ағылшын тілінен көмектесесің. Жақсы ондай бір как бы жауапкершілік болды. Футбол постоянно ойнайтынбыз, баскетбол мен жақсы ойнайтынмын, ұнататынмын. Лицейдегі өмірде ол жерде андай какой-то бір не болатын, физический условиялар, материальный условиялар нашар болатын. Бірақ духовно, психоэмоционально өте мықты атмосфера болатын. Сондай бір не, как бы қарама қайшылық. Иногда біз қазір ой балдардың көңіл күйлері жақсы болсын деп максимально жағдай жасауға тырысамыз.
Но, может быть, не знаю, наоборот, спа деген сияқты. Но в то время, да, мен есімде, біз отопление жоқ, ыстық су атымен жоқ. Бес этажды жатақхана, мектеп, біз класта, кабинетте курткамен отыратынбыз. Шымкенттің суығында. Ол кездер еще Шымкентте қатты суық болатын. Кейін кәдімгідей бөлмелерде біз свечкамен сылап оқитынбыз. Шандай свечкамды, казённый свечкамыз, әркімнің жеке өзінің свечкасы бар. Сен асқана кетіп барсаң да өзің свечканы алып, тарихи фильмде факелмен жүрді адам да, тура сол сияқты өзің свечкамен асқанаға келдің, қосын тамағыңды жеп алдың, свечканы алып класқа бардың, сабағыңды оқып алдың, свечканы алып бөлмеге алып келдің деген сияқты. Свечка бере тұршы, свечканы тастап қалма, сен артық свечка бар ма деген сияқты. Свечкамен өмір сүрген, свечкамен сабақ оқыған күндер болатын. Өте қызық, ол маған ұнайтын. И ондай кезде, конечно, кішкентайсың, баласың, үйіңді сағынасың, ауылыңды сағынасың. Кейбір моменттерде қиналасың, бірақ всегда сол не үшін келдің, бұл өмірге сенің жолдамаң, билет жизнь, поэтому бұл нәрсеге шыдау керек, төзу керек, бәрі түзеледі деп өзіміз өзімізді ұстаймыз. В общем, ешкімге білдірмей жылайтын едік қой. Одеялдың астына жабылып алып, мамамды сағынды деп жылап аласың, одан кейін сөйтсе нормально спокойствие деп жүре бересің. Керемет, нақай. Жалпы қызықты болған екен өміріңіз. Біздің кезімізде қазір ондай жоқ та. Бірақ сіздерге қарасақ кішкене айырмашылық бар екен. Жалпы бізде оқыған әр оқушының жүрегінде бір адам ерекше ұстаз немесе тәрбиеші болып тұрады әрдайым. Сол кезде өзіңізге қатты әсер еткен тұлға туралы айтып берсеңіз. Қатты әсер еткен тұлға ол біздің ағылшын тілі мұғалімі және 5 жыл біздің класс жетекшіміз болған кісі, Ферхат Бей, Ферхат Ақжолы деген кісі. Ол кісімен әлі байланыстамыз, қазір Қазақстанда емес, шетелде, бірақ дегенмен ол кісі ерекше рөл ойнады, бағана айтқандай, біз ұрыссақ та, төбелесіп қалсақ та, ешқашан ұрыспайтын. Ең маңызды ешқашан ұрыспайтын. Әрдайым бір ағалық мейіріммен, әрдайым бір әкелік жанашырлықпен бізге солай қарайтын. Одан кейін өте, крутой болатын, өте күшті баскетбол ойнайтын. Біз прямо баскетбол ойнаған кезде таң қаламыз, күшті талап, жақсы ойнайды. И өте білімді болатын. Сол сіз любой сұрақ сұрасаңыз, любой сұраққа қысқа, нұсқа, четко, конкретно жауап бере алатын. Андай мыжбай, созбай, там бір ақылмен пульттермен айналдырмай, конкретно айтатын. Менде сол кезде мұғалімдердің бойында ең ұнаған нәрсе олардың ешқандай зиянды әдеттері болмауы. Біз мысалы темекі шекпейді, арақ ішпейді, жаман сөз айтпайды, бұғау сөз естімейсің, саған ұрыспайды, сені бір жеке тұлға ретінде көреді, жеке тұлға ретінде қарайды, жеке адам ретінде сені құрметтейді, сыйлайды. И ондай отношение өте қатты әсер етті. Наверное, менің одан кейінгі өмірде мұғалімдікті таңдауыма да сол кісі әсер етті деп айта аламын. Өйткені сіз жақсы көрген, сыйлаған, құрметтеген адамға ұқсауға тырысасыз. Оның істегенін істеуге тырысасыз. Ол кісі мен сияқты бір баланың өміріне осыншалықты әсер еткен болса, демек, мұғалім бола тұра, мен де көптеген жас балдардың өміріне кішкене болса да бір жақсы жағына септігін тигізе аламын, әсерімді келтіре аламын деп ойладым. Сөйтіп, ол кісіге айтқам, мен жалпы сіз сияқты мұғалім болғым келеді, не ойлайсыз, қалай қарайсыз деген сияқты. Сол кісіге айтқан, иә, әрине, неге болмасқа, сенің қолыңнан келеді, мен саған сенемін, сен адамдармен жақсы тіл таба саласың, олимпиадаларда балдарға жақсы сабақ түсіндіресің, сол тұрғыдан давай вперед, гоу деп, сөйтіп ұнады. Поэтому ол кісі біздің ауылға келіп, 300 км ұзақтағы ауылға келіп, баштай ол мұғалімдер келіп, біздің әжемізбен, ата-анамызбен, үйімізбен, тұрған жерімізбен танысып, мені сол қатты әсер етті, что біреу мен үшін өзінің жеке уақытын құртып, 300 км түсінбейтін, білмейтін бір ауылға барып, мына бала қай жерден шықты, қай жерде тұрады, қандай отбасын адам екен деген сияқты жасауы маған өте қатты әсер етті сол әрекет. Бір қатты әсер еткен әрекет осы. Южым үйдегілерге ол кісі қатты ұнады, ой, сен ағайын ба, ол мықты ағай, күшті, түркі ағайлар біздің үйге келді деген сияқты. И ол кісінің маған тағы бір әсер еткен оқиға, мен 7-ші класта, 27 апрельде мен туған күнім. Сөйтіп мен лицеге келдім, лицедегі бірінші туған күнімді тойлайын деп жатырмын. Үйдегілер ақша жібереді. Көбінесе сол бір торт аласың, фрукт аласың, печенье аласың, шай аласың, напитер соқтармен. И кеше біз туған күнін тойлауымыз керек. Әлі күнге дейін есімде, воскресенье күні таңертең бір туысқан ағам бар, ол типа местный, қаланы біледі. Мен қаланы білмеймін, и біз бірге магазиннен аралап торт заказ беріп жатырмыз, продукт алып жатырмыз.
Şimdi olsa bir ek jerge berdik, barlık tort zat atkını tastadık. Magazinlerden zat karastıratımız produkte. Şimdi bizden ülken iki ol kısık, ol iki jigit kent. İki jigit kent, ya. Şimdi bayta da jigitler bir kumir sorsak olama dedim. Ya ya, kanişte brat, ne oldu diyemiz mi? Söyledim. Buna padezde bizim dostumuz var. Son şakır peresinden mi dedi? Biz varsak maması, rinjit, ursat, aşılanır. Sizler tanımayıp prosto ama yesi kaldım. Oynağa şakırmadınız, şakır peres değil. Biz 70 klas biz, 13-14 yaşar. Onlar primarında 18-19 yaşar. Student, yani mektepte okumayın. Ülken balılar. Şakır peresinden mi dedi? Caksa çoğu tam barattan da paprasiyle, ne problem var ama şakırmamız değil misin? İyisinde bizler padezge 40'e. Dvorga kiremiz. Kaç yer dediğimiz o? Çünkü ya da dvor dedi. Dvorga kiremiz. Dvorun içinde padezge kiremiz. Bir kırvatkan gezdi. Biriyo aldığınızdan gidip al. Biriyo aklınızdan gelir jatır. Tipa kay kvartirdeki kusiden dedi. İşte bir 2 men 3 etajın ortasında ortalarında plaşatkada tohtap kaldık bayamız. Süt bana aldığımızda gidip başkan burulukta. Cikter, короче, айбетпен деп ишкандай шақыратын бала жоқ. Бізге просто ақша керек. Қалталарын ақшаларын беріңдер деді. Мен такой, "Эй, жоқ, қайдағы ақша? Бермеймін. Ақша жоқ" деп қоямын. Ақша жоқ. А олар қаса бағана бер, біз наблюдать етіп жүрген екен. Саушымыз ашылып, анқайып, портмонемыз ауызы. Карточка жоқ қой, там бір кошелёкта шығады, ақшаның бәрі көрініп тұрады деген сияқты. Ана задаты, мен саудаласамыз, ақшаны шығарамыз, сатамыз. Biz bağında gördük, akşaların var. Tam işte pahroşun birinde. Çok bilmiyoruz akşa çok. Bırakın artık. Çe, ben de karar edip koyamız. İşte birinde bilmiyoruz, birinde biliyoruz. Ana o altında kit parasından niye şak olsun? Pahroşun birinde de tabi size kazın. Bekir gibi bir yaşım diye. Üzer ziya global bula. Benim sonra bir tuzkan nakam bul. Opetin şu veya yaşam bir esal da karıştı aslında. Bu tavuğun üstü kim var bula tavuğumuz. Bırakınların var ortusaymış. Akşam kaytar balamızı. Aman namısın mı dedi, çok güzel akşa dedi. Ya, ben kalay dedim de bir miyim. Tuğan günüm hoşçakalın sonra günüm. Tuğan günüm dedim. Padarık dedim, ben yine rüzgâye. Kaladasın, birinci yedik, masasların altında. Şimdi amal yok, akşanı çıkardık, verdik. O güzel, gref degen nersi boladın. Zonada, türmada oturatın adamlarga, sırtta jürgen, buzuk baldar akşa jineydin. Mesela zonadan tapsırma gelin. Bandittirken jastarga, jastardan tam kolej, üniversite, mektepterge. И осылай кәдімгідей бір система ол, грев жинау деген. Сондай бір нәрсе, мен ақшамызды алып қойдым. Сөйтіп не істейміз, не істейміз, не істейміз. Братаным айтады, ағам айтады, ешкімге айтпа, үйдегілер біліп қойса, одан кейін айқай шу шығады. Ема, ешкімге айтуға болмайды тағы. Біз оны тихо, спокойно балдармен нелерге барамыз, осы районда келеміз, тауып аламыз, ұрып-ұрып қайтпақ қоямыз, пока ешкімге айтпа деп. Жақсы айтпа, менде кешке туған күн. Ақша жоқ. Бәріне айтып қойдық, туған күн тойлаймыз деп. Сөйтіп не істеймін, не істеймін, не істеймін, ол ешкімге айтпа, ана туысқан біліп қоймасын, мына туысқан біліп қоймасын, әке шешесі естіп қоймасын деп айтыватқан кезде, сөйтіп мен айттым, ешкім білмесе білмей ақ қойсын дедім да, бірақ негізі барып айтуға бөлісуге болатын адамдар бар дедім. Кім деді, кімнен ақша аламыз? Мен мұғалім бар, соны сұрап көрейік дедім. Какой-то бір ішінен сондай бір уверенность келді, что ақша береді. Жақсы, жүріп кетіп барамыз, мектепке барамыз, жаяу, проездге ақша жоқ. Қаланың центрінен лицейге дейін жаяу барамыз. Сөйтіп мен воскресенье демалыс күні сол кезде мұғалімдер мектепте жүретін, не үшін білмеймін. Сөйтіп барамын тоқылдатты. Ол кезде не болатын? Мұғалімдер мектепте тұратын жатақханада. Сол специально бір нелер бар, зоналар бар. Сол жерде мысалы мұғалім сөзде тұрады. Квартирада, үйде бөлек тұратын мұғалімдер аз болатын. Қыс, суық, бүкіл мұғалімдер сөзде тұрады. Тоқылдатасың, сөйтіп айттым, ағай осындай маған ақша керек. Қарызға ақша бере аласыз ба мені мына балдар? Алып кетті дедім ақшаны. Да ты че, блин, жағдайы қиын болыпты ғой. Таны өзің амансың ба деді салмақтарына. Иә, мен аманмын, бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Просто кешке туған күнде уже настроиться еттім. Қарызға беріп тұрмыз, кейін үйге ауылға барғаннан кейін 90-да бір рет барамыз ғой сол кезде. Ана карточкаға сал жеріңдер, ақша перевод жаса жеріңдер, каспиіме сал жер деген нәрсе жоқ. Вот қашан барасың, сол кезде аласың. И сен бір 90-да барған кезде бүкіл 90-дағы расходтарыңды есептеп, сол кезде сразу алып барасың. Барған кезде әкеп беремін деді. Жақсы деді. Ол кетті. Сөйтіп бір 10 минут, 15 минут шықпай қой. Түсінбедім, неғып шықпай еді, ойлап қойдым, не болды сонша 2 мың теңге шығарып алмайтын ба деп. Сөйтіп ол шығарады, бізге ақшаны береді. И андай жиналған, мыжылған купюралар тұрады. Әртүрлі купюралар жиналған түрде. Сөйтіп береді, мен аламын, о, рахмет, рахмет дедім да, досыммен бірге келіп, ағаммен бірге барамыз, продукт аламыз, кешке туған күн бәрін өткіземіз. И сондай бір ерекше жасаған жақсылығы, ерекше жасаған бір қалсам бір мейірімдігі, жанашырлығы маған өте қатты әсер етті. То есть адам өзінің последний ақшасын берді,
скорее всего өзүнө акча болгон жок, касынан мугалимдерден да карыз алып, жинап берди. Бирок бир баланын көңүлү үчүн сонун нерсе жасаганы мага өтө катты таасир этти. Значит, биздин коомго, биздин адамзатка ошол адамдар көбүрөөк керек, көбүрөөк болуу керек деп ойлодум да. И сол кисини мен ар дайым сыйлайм, жакшы көрөм, урматтайм. Келечек өмүрдө да ар күнгө дейин арласабыз. Өмүрдүн түрлү кыйын сәттеринде акылдашабыз, кеңешебиз. Ол кисини өз агамдай, өз туускандай, жакындай сыйлайм, жакшы көрөм, ар дайым анын жакшылыгын тилекчисин. Рахмет агай, өтө кызык. Керемет адам экен. Жалпы сизге карасак да сондай касиеттер байкасак болот. Сыртты. Лицей бир үлкен достосхан отбасы деп өзүңүз да айткансыз. Жалпы сондай атмосфера деп. Бир нерсе сол достукту ұстап турат. Сиздин оюңуза сол эмне? Кандай нерсе асир этет? Кандай нерсе асир этет? Биздеги баурмалдыкты ұстап турган нерсе сол кездеги билимге, окууга деген куштардык. То есть бәрі нан түсінеді деді да, что лицей – это билет жизнь. Сол билетті біз бәріміз алуымыз керек. Или біз дос болып, бауыр болып, ауыз біршілік ішінде бір-бірімізге көмектесіп, сабағымызды оқып, дайындалып, бәріміз бірге адам боламыз. Или же күніге ұрсамыз, төбелесеміз, қырылсамыз, бір-бірімізге сабақ оқытқызбаймыз, тыныштық бермейміз, ешқайсымыз ол билетті аламаймыз. Менде лицейден шығарып тастайтын дәрежеге жетті ол маған айтқандай. Солай болғандықтан сол білімге деген құштарлық, мектепке деген махаббат және мұғалімдердің ұйымдастырған әртүрлі іс-шаралардың арқасында сондай керемет бауырмалдық болды деп айта аламын. Жақында ғана біз лицей бітіргенімізді 2002 лицей бітіргеніміздің 20 жылдығын атап өттік. Мысалы 20 жыл өтсе де әлі бәрі бір-бірімен байланыста, бәрі бір-бірімен қарым-қатынаста, қолымыздан келгенше бір-біріміздің тойларымызға, жиындарымызға барып тұрамыз, балдарымыз өсіп жатыр, жақында балдарымызды үйлендіреміз, сондай жасқа келіп жатырмыз уже. Поэтому сол кездегі бауырмалдықты ұстап тұрған нәрсе это өмірге деген жолдама, сол жолдаманы барлығы бірдей алу, соған атсалысу жағдай жасау. Сонымен получается біздің лицейде эмпатия өте қатты дамыған десек болады. Сіздің лицейді білмеймін, біздің лицейде дамыған деп ойлаймын. Жалпы лицейлерде дамыған. Иә, жанашырлық болады. Бірнеше жыл мектептердегі тәжірибеңіз бар екені тағы да белгілі бізде. Соған сүйене отырып оқушының... Досье жинап отырсыздар ғой. Ау? Сол досье жинап отырсыздар ғой. Тағы не бар ішінде? Жалпы бірнеше жыл мектептердегі тәжірибеңіз бар. Соған сүйене отырып, бұл кішкене психологиялық сұрақ. Мамандық таңдауда неге мән беруге кеңес бересіз? Өзіңіздің сонымен қатар тәжірибеңізге сүйене отырсаңыз болады. Сіз өзіңіз қалай таңдадыңыз? Мамандық таңдаған кезде адам баласы өзіне ұнайтын және қоғамға пайдалы болатын дүниелермен айналысу керек. Бұл жерде екі жол бар. Біріншісі қоғамға пайдалы бір жұмыс таңдайсыз. Сөйтіп соны ұнатуға тырысасыз. Немесе ұнататын бір жұмыспен айналысасыз, оны қоғамға пайдалы болатын дәрежеге айналдырасыз. Өзіне ұнаған жұмыспен айналысқан кезде адам жетістікке жетеді. Өзіне ұнайтын жұмыспен айналысқан кезде адам шаршамайды, әрдайым замотивированный болады. Адам өзі ұнайтын жұмыспен айналысқан кезде даже неге қарамайды, айлыққа да қарамайды даже. Белгілі бір дәрежеде, өйткені жұмыстың өзі оған удовольствие беріп жатыр, жұмыстың өзі оған бір айлық беріп жатқан сияқты. Сол үшін мен мамандық таңдаған кезде мұғалім болып таңдадым, өйткені маған олимпиада сабақ беру ұнайтын. Бірақ үйдегілерге айтқан кезде үйлер қарсы болған. Сен жындысың ба, қандай мұғалімдер, не керегі бар? Мен мамам өзім мұғалім мысалы. Мен 20 жылдан бері мұғаліммін, ол неблагодарный жұмыс, өмір бойы дәптер тексеріп жүресің ба деген сияқты қатты қарсы болған. Сөйтіп мен жоқ, маған бұл ұнайды, мен бұны қалаймын дедім. Қатты конфликт даже болатын. Сөйтіп мамамыздың көңілін қалдырмайық деп, жарайды, тағы мынандай бір договор жасайық дедім, келісім шарт. Біз енді тапсырған кезде андай болатын, 3-4 мамандық таңдауға болады. И ең бірінші қай мамандыққа балың жетіп жатса, соған түсесің. Сөйтіп мен айттым, жақсы, мен ағылшын тілі, по-любому 4-ші предмет сол кезде ағылшын тілі. Соған байланысты қандай мамандықтар бар? Сөйтіп мамам айтты, международные отношения таңда деді. Дипломат боласың, посол боласың. Окей. Переводчик таңда деді. Переводчик боласың, ақша табасың, тоже окей. Я айттым, үшіншісі мұғалімдік болсын дедім. Сөйтіп қайсысына бал попадет, значит бұйырған сол. Тогда все будут довольны. Окей дедім. Сөйтіп бірақ мен кішкене енді ентіні өзім жазып жатырмын ғой. Сөйтіп бірінші мұғалімдік жаздым.
Одан кейін более-менее мұғалімдікке жақын переводческий дело жаздым. Одан кейін международные отношения жаздым. Сөйтіп балым қайсысына бірінші жетіп тұрса, соған түсіп демекші мұғалімге түсіп кеттім. Кейін мамам айтты, менде бұйырған осы мұғалімдікке түсіп жатыр екенбіз, осыны оқи берейік деп. Сөйтіп мамам кішкене расстроилась, конечно, блин, зачем, ау деп, может, апелляция жасауға болады, мамандық ауыстыруға болады ғой, сенің балың жетіп жатыр ғой деп. Жоқ енді әйтпесе грантсыз қалып қалды, грант емес, уже кредитке оқыдық ол кезде. И сөйтіп өзіміздің қалаған мамандық бойынша жұмыс істедім. Құдайға шүкір, мен мұғалімдіктен ешқашан жалықпадым, ешқашан мотивациям түскен емес, әрдайым ұнайтын, ұнаған үшін постоянно балдарға жаңа бір идеялар, жаңа бір подходтар, жаңа методикалар ойлап таба беретін. Мысалы, мен Павлодарда жұмыс істеген кезде мұғалімдер арасында облыстық олимпиадаларда бірінші орын алдым. Білім және сабақ беру болатын, екеуінде мен бірінші орын алдым, үздік мұғалім болдым. Одан кейін сол кезде КТФ, қазір білім инновация қоры, лицейлер арасында мұғалімдерін емтихан болып тұратын, сол емтихандарда жиі-жиі не қылатын, дәреже алатын, екінші, үшінші, бірінші болған дейсін емес енді, бірақ топқа біз кіретінбіз, өйткені мамандық өзіне ұнайды. Поэтому жұмыс барысына сүйенетін болсақ, әрдайым өзіне ұнайтын жұмыспен айналысу, өзіне ұнайтын, көңілінен шығатын жұмыспен жұмысты таңдау керек. Ол үшін де адам күнделікті өмірде өзіне не ұнайтынын білу керек. Сол күнделікті өзіне ұнайтын дүниелердің мамандыққа, жұмысқа айналдыратын болса, я думаю, вообще это там десятка болады, деңгейі болады. Сонысы. Біздің жалпы түлектерге осы жолы, келесі жолы, алдағы уақыттағы түлектерге өте керемет кеңес бердіңіз. Өзім үшін де өте қатты пайдалы болды. Біз оқушылардың арасынан бір сұрақтар жинадық дегенде, оқушылардан сұрақ сізге. Сіз психолог екеніңізді бәрі біледі, номер один екеніңізді барлығы біледі. Соған байланысты жақында бізде жалпы олимпиада кезең келе жатыр. Қыс қаңтар айы олимпиада, облыстық олимпиадамен ассоциируется. Жалпы осы біздің байқағанымыз, қыздар өте қатты стресске түседі, өзіне сенімділігі өте төмендейді. Сол кезде концентрация жоғалады и біліп тұрған нәрсеңді кішкене ұмытып қаласың. Сондай кезде сенімсіздік өте қатты жаман жағынан өзін көрсетеді. Қыздарымыздың өзіне деген сенімділігін арттыру үшін қандай кеңес бересіз? Дәреже алуды ойламау. Көп адамдарды стресске түсіретін нәрсе это результат ориентированности. Нешінші орын аламын? Орын аламын ба, орын алмайын ба, бірінші бола аламын ба, бір жыл бойы дайындалдым, мұғалімдер маған сеніп отыр, ата-анама үміт атқарып отыр, олардың сол нәтиже. Нәтижені ойлаған кезде адам стресске түседі. Потому что нәтиже не всегда біздің қолымызда. Нәтижені ойламай процесті ойлайтын болса, нәтиже өзінің өзі бола береді. Андай, олимпиаданы обычный кезекті бір тест ретінде көру керек, бір емтихан ретінде көру керек. Мен ешкімге ештеңе міндетті емеспін. Ешкімге ештеңе дәреже алып келуге не обязан. Мен бір жыл бойы дайындалдым, өзім білімді бір тексеріп көрейін деп жатырмын. Налихке, изи көру керек сабаққа. Сіз сабақтан қашқаныңыз сияқты. Сабақтан қашқан сияқты. Изи көру керек олимпиадаға. Олимпиада кірген кезде спокойно отырып, андай бір дәреже аламын ба, алмайын ба, нешінші орын аламын, қалай болады емес. Қандай сұрақтар келіпті? Күшті қызықты сұрақтар екен. Ох ты, мен білетін едім ғой. А, мынаны білмеймін, осы емтихан біткеннен кейін барып тексеріп алайыншы, мынаның жауабы қандай еді деген сияқты. Просто өзіңіздің білетін нәрселеріңізге, дайындығыңызға және процеске концентрироваться ету керек. Бұның нәтижесінде орын болатын болса, орын болады. Орын болмайтын болса, в принципе, вообще проблема емес. Адам қаншалықты жеңіл қарайтын болса, сонша сол болады. Мысалға, өйткені стресс беретін нәрсе это нәтижеге жете алмау. А өмірге қарайтын болсақ, өмір вообще адамның процеспен өлшенеді. Өмір процеспен өлшенеді. Сен қаншалықты дайындалдың, қаншалықты жақсы адам болдың, қаншалықты адал, тура жолмен жүрдің, қаншалықты оқыдың. Адам процестен удовольствие алуды үйрену керек. Біз результатты ойлаған кезде процестен удовольствие ала алмаймыз. Мысалға, даже қарапайым күнделікті өмірден алатын болсақ, мысалы үйде отырсаң да, үй жинау керек. Үйді тазалау керек. Үш бөлме осын бәрін тазалап, шаңын сүртіп, қолын жуып, результат ойлайсыз ғой. Үйдің таза болуы уже адам шаршата бастады.
Ал мисалга тазалыкты калайша мен кызыктыра алам? Музыканы косуп койдум, наушникти кийип алдым, шабраны алдым, үйдү билеп жүрүп сүйүп жыйнасаңыз, сизге вообще кыйындык болмойт. Жыйнайын тагы квартира бар ма деп ойлоп каласыз, тез бүт калды го деген сыяктуу. Потому что сиз үйдү таза кылуум керек деп ойлогон жоксуз. Тазалыкты кызыктыруум керек деп ойлодуңуз. Процесске концентрация бериңиз. Процесске концентрация берген кезде результат өз-өзүнөн келет. Сизге өтө катты мотивация болду негизи сиздин айтканыңыз. Результат и ожидание и результат деген нерсе. Ожидание реальность деген нерсе мен катты келишет. Өзүңүз билетиндей жалпы лицейлик кезең подростковый периодтен сайкес келген. Биздин катты өзгериске түшөтүн кезимиз. Осы кезде окуучулардын мүнөз кулкунда өзгериш болуу мүмкүн. Кейбиринде болот, кейбиринде болмайт. Ал бул өзгерістерді кейбір ата-аналар қабылдай алмай жатат. Себебі қыздар өте қатты өзгереді, басқа жағынан көрсетуі мүмкін. Сол кезде біздің реакциямыз қандай болу керек? Ата-аналардың бізге сондай, сен өзгеріп кеттің, неге бұлай деп айтқандарына біз қалай реагируем еткеніміз бізге жақсырақ болады. Я бы өзгеріп кеттім деген. Good morning, доброе утро. Я бы өзгеріп кеттім. Не дейсі ата-аналарға қарсы? Сен өзгеріп кеттің деген кезде, жоқ, мен өзгерген жоқпын, мен бұрынғы там Аидамын, мен бұрынғы Дианамын, ау деп спросым деген жоқ, сен өзгеріп кеттің, я мен өзгеріп кеттім. Сен бұрын бұндай емес едің, я мен де бұрын бұндай емес едім, сіз де бұрын бұндай емес едіңіздер, бәріміз бұрын бұндай емес едіңіз. И өзгеріс бұл жалпы қалыпты, табиғи өмірлік процесс. Мен өзгермейтін болсам, тогда сізге қызым сөйледі ғой. А вы что хотите, что мен әр 5 жасар қыз сияқты жүрейін ба? Не, өзгеріп өз деп, өзгеріп кеттім. Бұл мәселенің бір жағы кішкене әзіл, бірақ ақиқат осы. Я мен өзгердім деп қабылдау керек. Сізде и ата-ана ретінде чем раньше сіз оны қабылдайсыз, тем легче будет для нас всех. Просто отбасы қарым-қатынаста көп адам түсінбейтін мынандай бір нюанс бар. Отбасы қарым-қатынас кішкентайдан үлкенге қарай құрылмайды. Үлкеннен кішкентайға қарай құрылады. Ән поэтому көп жағдайларда біз балаларды как-то мотивировать етеміз, қыздарды ұлдарға айтамыз, ой, атана үйт, атана бүйт, атана былай істе, былай істе, мінезіңді көрсетпе, үйтпе дейміз да. На самом деле бұл перекладывание ответственности деп ойлаймын. Атана баланың деңгейіне түсу керек, атана баланы түсіну керек, атана кішею керек, атана жақындау керек, атана кішкене терпеливі сабырлы болу керек. Потому что бала атана болып көрген жоқ, атана бала болып көрді. И в принципе, кішкене бір 5-10 минут ойланса, өзінің балалық шағын естен сүретін болса, кішкене эмпатия білдіріп, тогда, ну, в принципе, ол да тура сондай подросток болған. Көп ата-аналар өтірік айтады, біздің кезімізде ондай нәрсе болған жоқ, үйткен жоқ, бүйткен жоқпыз деп. Болған. Бәрінде болған. Жақсы. Эмоционально бәрінде болған. Проявлениясында әркімде әртүрлі болған. Бірақ олар да ата-анасы ұрысқан кезде ренжіген, ата-анасы ұрған кезде өкпелеген, ата-анасына көтіп бір, блин, мам, неге олай олай емес деп айтқаны үшін сөз естіген кезде қысылып қалған, ондай недовольство бәрінде болған, біз бәріміз адамбыз. Поэтому бала ретінде ата-анаға айту керек, осындай, мен өзгеріп жатырмын, если что, мені WhatsApp-тан мына статьялар прочитайте про мои изменения. Өйткені оған білу, ата-анаға білу керек оны. Ата-анаға білу керек. Ата-ана өзінің мейірім, шапағаты мен қамқорлық көрсетіп, балаға подход жасайтын болса, бала кризистің периодтан өтеді. С другой стороны, переходной периодты неге кризис деп айтады? Потому что подросток ол ортада қалып қойған біреу де андай. То есть взрослый емес әлі, бірақ уже бала да емес. Ни туда, ни сюда. Бірақ взрослый ретінде бір қарап сөйлесейін десең, не то, бір бала ретінде қарайын десең, опять-таки не то, ортада бір какой-то бір сол комнатаның ортасында бір не туда, не сюда. Подростковый өмір солай. И бұл подростковый кезең баланың негізі андай. Психоэмоциялық тұрғыдан тазару кезеңі, арылу кезеңі. Бала сол кезде бүкіл балалық шағында болған негативный нәрселер, позитивный нәрселердің барлығын анализ жасайды, сараптайды и ата-анаға соны көрсетеді. Егер ата-ана сол сәтте сабырлы танытып, поддержка беріп, көмек көрсететін болса, бала сол периодта бүкіл негативті шығарып алады, ары қарай злосты өмірге жеңілдеп қалған, тазарып қалған, негативтен арылған, тамаша бір өмір бастайды. Егер переходной возрастта бала іштегі обидаларын, реніштерін, эмоцияларын шығара алмайтын болса, ата-ана тарапынан қысым көрсетіп басыла беретін болса, бұл сол реніштер, сол обидалар, сол шығарылмаған негатив өмір бойы ары қарай өзімен бірге кетіп қалады. Сол үшін бұл жерде баладан гөрі ата-ана жауапкершілігі керек. Рахмет.
Ну, какие сайты керек просто? Атанаға айтатын керемет аргументтер айтыңыз. Рахмет. Жалпы, психолог ретінде енді сізге қарасақ, сіз қаншалықты күйзеліске жиі түсесіз? Бұл айтсақ, выгорание десек болады. Ол әр адамда болады нәрсе. Жоқ. Әр адамның әртүрлі периодтарында болатын нәрсе. Сол, оны жеңу жолдарын айтсаңыз. Сізде қалай өтеді? Мороженое жеймін. Көңіл күй болған кезде мен мороженое жеп фильм көрген отырамын. Содан кейін настроением көтеріледі, мәз болып қаламын. Фильм көрген кезде ойым развиваться етеді. Мен по жизни өзім оптимист адаммын. Поэтому оптимист адам болғандықтан любой қиын ситуация, стрессовая ситуация, выгоранияға алып келетін ситуацияда выгорание болуға мен допускать етпеймін. И сол нәрселерде мен проблемаларға мынандай көзқарас бар. Мен үшін шешілетін проблемалар бар, шешілмейтін проблемалар бар. Егер проблема шешілетін болса, уайымдауым керек жоқ, бәрі шешіледі. Егер проблема шешілмейтін болса, уайымдауым керек жоқ, ол шешілмейтін проблема. Мысалы, сізді жұмыстан шығарып жіберді. Несіне енді барып қайтадан мен жұмысқа алдым дейсің ғой. Шешілмейтін проблема. Қабылдау керек, ары қарай move on действовать ету керек. Жылап, қайғырып, не қылу керек жоқ. Немесе мысалға құдай сақтасын, там бір жақын адам қайтыс болды. Сол қанша не қылсаңыз да, оны өмірге қайтара алмайсыз, ол шешілмейтін проблема. Соны қабылдайсыз. Определенный бір эмоция переживать етесіз, одан кейін ары өмір сүресіз. А? Или же мысалы сіз там презентация жасаватсыз, там свет өшіп қалды, компьютер істемей қалды. Да? Бұл решаем проблема. Айтасыз, ал енді семинардың ары қарай бәріміз сотовый телефон қосамыз, фонарьтерімізді қосамыз, романтический ортада семинарды жалғастырамыз дейсіз. Ары қарай жүргізе бересіз, ол шешілетін проблема. Ол так как бы что париться. Просто көп адамдар біз көп адамдар эмоционалды интеллект төмен болады да. И сол үшін біз өз-өзімізге эмоцияларды проживать етуге мүмкіндік бермейміз. То есть біз бір нәрсеге ашуланған үшін өзімізге ашуланамыз. Бір нәрсеге ренжіген үшін өзімізге ренжейміз. Или қасымыздағылар ренжейді. А мен айтамын, я бұл өмірдегі қиын сәт, неприятный нәрсе, мне надо это пережить. Сөйтіп мен қайғырам, өкпелеймін, ренжимін, ашуланамын, сол состоянияда бірнеше сағат, бірнеше күн жүруім мүмкін. Одан кейін полностью соны проживать етіп болғаннан кейін қайтадан қолға алып, все, ситуация өтті, оны жіберудің уақыты келді. Келесі маңызды фактор бұл жауапкершілік. Әрі мен өзімді отбасының алдында жауапты сезінемін. Әйелім бар, балаларым бар деген сияқты, ата-аналарымыз бар, туысқандарымыз бар деген сияқты. Плюс мен маман ретінде клиенттердің алдында жауапкершілік сезінемін. И всегда өзім мынаны айтамын да, Ержан, сен мына жерде шешілмейтін бір мәселе үшін қайғырып, өкініп, депрессияға түсіп, выгорание болып жатқан кезде сен қасындағы қаншама адам оған зиян тиіп жатыр. Поэтому өзіне уақыт бер, бір күн, екі күн, үш күн, потом қолға ал, все, ары қарай өмір сүру керек, әрекет ету керек, басқа адамдарға пайданы тигізу керек, жұмыс істеу керек деп өзіңмен жұмыс істе. Сөйтсем де выгоранияда мүмкін болғанша тез шығуға тырысам. Но в целом очень надо енді құдай салмасын, вообще редко выгорание болады. Қатты бір неғылатын бір күйзеліске, үмітсіздікке түсетіндей. Не знаю, наверное, ол адамның құндылықтарына байланысты нәрсе шығар. Сену керек, өмірде бәрі жақсы болатын. Тіпті өмірде бәрі жақсы болады. Жалпы лицейстің ең жақсы көретін сөздерінің бірі хайырлысы. Хайырлысы. Это вообще это самый лучший антидепрессант. Хайырлысы дейсің да, мәз болып жүре бересің. Келесі. Жалпы сіз отбасыңыз туралы жаңа айтып кеттіңіз. Отбасыңызда қандай құндылықтарға мән бересіздер? Менің отбасымда біз біріншіден сөз және ой, сөз, ой, сезім еркіндігіне мән береміз. Біздің отбасыда әркім өз ойын айтуға құқылы, әркімнің ойы тыңдалады, ескеріледі және әркім өз эмоцияларын проживать етуге құқылы. Әлі менің қызым ашуланатса, мен оған неге ашуланасың, құрбар мінезіңді көрсетпей ашуланба деп айтпаймын. Окей, ашуланатсың ба, ашулан. Тыймеш та, это право. Нормально нәрсе. Ренжіватсың ба, мен ешқашан неге ренжіватсың, мен күндізтін сен үшін жұмыс істеп жатырмын, Ақтөбеге барып келдім семинар үшін, сен әлі жақта қайғырып жатырсың, не ол деп айтпаймын. Ренжіватсың ба, окей, как бы. Потому что эмоция ол адамның белгілі бір ситуация деген реакциясы. Біріншіден эмоцияны проживать етуге, ойлауға және ойындағысын айтуға адам еркін болу керек. Еркін болған кезде қысылмайды. Екінші маңызды принцип үйде ұстанатын біздің құндылықтарымыз, это
Әр бір баламен жеке уақыт өткізу. Үш балам бар, үлкені 9-да, кішкентай 4-те. Оларды рет-ретімен андасында мен жеке былай свиданияға ұсам. Ну, қызым болған кезде ол свидания болады, ұлдар болған кезде рандеву болады. И чисто балам және мен екеуміз жарты күн бірнеше сағат уақыт өткіземіз. Біз бір жерде барып тамақтануымыз мүмкін, бір жерге барып ойын ойнауымыз мүмкін, ТЦ-де қыдыруымыз мүмкін, киноға баруымыз мүмкін, картингке мінуіміз мүмкін. Балама не ойлайды, соны істейміз. Это бүгін осы уақыт сенікі. Не қалайсың? И максимально оны тыңдай. И сол кезде вроде үш бала массовкамен жүреміз жүреміз, бірақ индивидуально баланы тануға өте керемет мүмкіндік болады. Соны жасаймыз. Плюс бізде отбасылық күн бар. Отбасылық күн аптасына бір рет біз бүкіл отбасымызбен күні бойы бірге қыдырамыз. Қыдырамыз, демал, о күні үй жинап, сол күні үй жинамаймыз, там уборка істемейміз. Ешқандай іспен айналыспаймыз, продукт алмаймыз, магазинге бармаймыз, тек қана бірге ойнау, қыдыру, демалу, сөйлесу, бірге уақыт өткізу. Сол бізді өте қатты бір-бірімізге жақындатады. И соңғысы бұл не? Біз ешқашан балаларды ұрыспаймыз. Ұрмаймыз, жазаламаймыз, ұрыспаймыз. В принципе, балдарға насильственно қандай да бір әрекет, сөз айтуға мен қарсым. Маман ретінде оның зияндарын білемін. И ата-аналар ретінде біз соны ұстанамыз. Поэтому балдар бізде андай еркін өседі, Құдайға шүкір, өзіне сенімді өседі. Балдарды ешқашан ешнәрсеге мәжбүрлемейміз, ешқашан ешнәрсеге асықтырмаймыз. Тез бол, не болды, сен 5-ке толдың ғой, әлі істей алмай жатсың ба, там 9 болды ғой, қашан қоясың емес. Уақыт келеді, өзі қояды. Уақыт келеді, өзі рет келеді. Уақыт келеді, өзі түсінеді. Біздікі тек қана айту. Бағана принцип қой, процесс. Сен баламен қарым-қатынас құру процесінен ләззат алу керексің. Егер мен тәртіпті бала тәрбиелеуім керек, білімді бала тәрбиелеуім керек, мықты бала тәрбиелеуім керек деп результат ойлайтын болсаң, онда баланың тәртіпсіздігін көтере алмайсың. Баланың әлсіздігін көтере алмайсың. Баланың төмен баға алғанын көтере алмай қаласың. Это будет человека раздражать. А так результат маңызды емес. Бүгін қазір екеуміздің бірге уақыт өткізуіміз маңызды. Бүгін қазір бірге сөйлесіп отқанымыз маңызды. Процеске көбірек үнілетін болса, адам максимально ләззат алады. Соны ұстанамыз. Жалпы сіздің отбасылық құндылықтарыңыз басқа отбасылық құндылықтарға қарағанда қатты айырмашылықтар бар екен. Респект аға дейсің. Ну, мен білмеймін оны, енді көп семьялар и так оны істейді деп ойлаймын. Әлі вот это не я придумал, біз де біреуден оқыдық, біреуден естідік, біреуден үйрендік. Күшті лайфхак екен, неге істемеске? Шын мәнінде істеп қолдана бастаған кезде күшті-күшті нәтижесін, результаттарын көріп жатырмыз. Жалпы қазақ отбасыларының айырмашылығы бар екен. Келесі. Уақыт қалай? Әлі 15 минут. Соңғы сұрақ? Соңғы сұрақтарға жақындадық, яғни. Жалпы ең қызық сұрақтардың бірі. Ең қызық дегенде оқушылар үшін сіздің ұлдар мен қыздардың бөлек оқуына деген көзқарасыңыз. Как бы не жарко, не холодно, бұл бір таңдау. Мысалға, егер адамға однополый ортада оқу комфортно болатын болса, ол адамда сондай выбор болу керек. Мысалы, мен тек қана ұлдармен оқуым керек, мен тек қана қыздармен оқуым керек. Бірақ мектептердің бәрі аралас, менде выбор жоқ. А получается, осындай мекемелер шыққан кезде бұл выбор. Әр бір методиканың, әр бір модельдің, оқу моделінің өзінің артықшылықтары бар, өзінің кемшіліктері бар. Ешқайсысы 100% идеальный емес, ешқайсысы тек қана осы дұрыс болатындай емес. Поэтому мен как бы қолдай, в принципе, бөліп оқығанын өте көп пайдалары бар. Бірақ сонымен қатар белгілі зияндары бар деп айтуға да болады. Және жалпы аралас мектепте оқыған тоже қолдай. Оның да өте көп пайдалары бар. Бірақ белгілі бір дәрежеде зиян келтіретін моменттері бар. Сол үшін бұл жерде дұрыс бұрыс деп ойлағаннан гөрі альтернатива, таңдау, вариант ретінде қараған дұрыс. Уже әркімнің жеке өзінің бір психоэмоционалды табиғи характері, мінезі, болмысына байланысты, екіншісі құндылықтарына байланысты, үшіншісі өмірде қойған мақсаттарына байланысты сол нәрселерді таңдайды. Мысалға біз мұғалім директор болған кезде бізге көп ұлдар несі әкесі жоқ балдар болатын. Ата-анасы ажырасқан, мамасымен тұрады. И аналар специально ұлдар лицейіне алып келеді. Менің балам ер тәрбиесін көрсінші дейді. Ұл тәрбиесін көрсінші дейді. Потому что үйде менмін, әйел, сестрасы бар, қыз, әжесі бар, әйел,
Кілен әйелдердің ортасы өсіп отыр. Мен ол баламның жігіт болуын қалаймын, поэтому ұлдардың ортасына намерен специально бергім келеді. Кейбіреулер мысалға сондай мақсатпен спорт школаға береді. Тоже кілен ұлдар. Кейбіреулер там военный школа учреждения қалаға береді. Тоже кілен ұлдар. А мына жерде вроде бір казарма сияқты жоқ емес, но еще ұлдар и плюс білім аласың, тәрбие аласың, мұғалімдер, еріксіздер көбісі. Поэтому бұндай ата-аналар үшін бір вариант болу керек, бір альтернатива болу керек, бір таңдау болу керек. Әркімнің жеке бойлары деп ойлаймын. Рахмет ағай, бүгін подкаст өте қызық болды сізбен. Рахмет, маған да қызық болды. Қызықтарыңыз, ой, сұрақтарыңыз өте қызық екен. Келесі дайындалып көрейік кішкене. Жалпы біздің лицейдің атынан сізге кішігірім сыйлық біздің ерекше тұлғаларға. Сөзі. Иә? Сіз біздің подкастымыздағы алғашқы ерекше тұлғасыз. Жоқ, бұған дейінгілердің бәрі ерекше тұлға болған деп ойлаймын мен. Иә, ерекше тұлға, бірақ біздің лицейдің ішіндегі. Біздің лицейден сізге сыйлық болсын деп. Иә. Сізге блокнот. Хорошо, рахмет. Кімет білім. Оо, тамаша, тамаша, тамаша. Ерекше оларыңызды осында жазып жүрін шығар. Біз туралы есіңізде алып. Осында жазамыз. Өте қуаныштымын. Шақырғандарыңызға рахмет. Сіздерге, сізге, ұжымыңызға, жалпы командаға шығармашылық табыс тілеймін. Жалпы қазіргі таңда бұндай подкасттар түсіру бұл бір тренд, бір қажеттілік. Шын мәнінде мысалы бір адамның қоғамға пайдалы болатын өмірлік тәжірибесімен бөлісу, айту керемет нәрсе. Айналысасыздар, дамытыңыздар, жетілдіріңіздер. Бұйырса дұрыс подкаст кино түсіретін бір студияларыңыз болсын. Рахмет сіздерге. Рахмет ағай. Подкастымыз соңына жетті. Все. Еще минут.